Ел ішіндегі халықтың әлеуметтік сұранысын билік назарына жеткізу маңызды. Екіншіден, оның орындалуына ықпал ету одан да маңызды мәселе. Бұл орайда үкіметтік емес ұйымдар қалай жұмыс істеп жатыр? Салмақты сауал жауабы облыс орталығындағы азаматтық форум аясында саралануда. Оған 8 облыстан 40-қа жуық қоғамдық ұйым өкілдері атсалысуда. Олар халық үніне құлақ асатын мемлекет турасында әңгіме өрбітті. Мемлекет, қоғам, бизнес, әділетті Қазақстанды құрудағы әріптестік. Басты мақсатын осылай айшықтап алған үкіметтік емес ұйымдар бүгін азаматтық форум аясында бас қосты. Бүгін 11-ші азаматтық форум өтуде. Басты фактор үкіметтік емес ұйымдардың дамуына осы бизнес өкілдерінің атсалысуы деп ойлаймын. Негізгі мақсат бұл жерде азаматтық қоғам институттары мен биліктің арасында көпірді жалғау. Үкіметтік емес ұйымдар халық ішінен құрылған. Демек, тұрғындардың сұранысы мен талап-тілегін билік назарына ұсыну үшінде бірқатар тындырымды тірлік істеуде. Азаматтық қоғамның мемлекетімізде орны ерекше. Көптеген жылдар үкіметтік емес ұйымдарды басқарған адам ретінде оның жұмысын жақсы білемін. Қазіргі күні халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидасы біртіндеп қалыптасып келеді. Бұл сіздердің еңбектеріңіз. Парламент депутаттары, соның ішінде бір мандатты округтен сайланған мәжіліс депутаттары халықпен тығыз жұмыс жасауда. Біз әрқашан ашықпыз. Форум ары қарай жалғасуда. Бірнеше бағыттар бойынша тақырыптар талқыланады. Ардақ Сапибулла, Руслан Сандыбай, Айқын Ақпарат.